Сүйінші хабар. Жерлес Зілтемірші Айдар Қазов Тайвань елінде өтіп жатқан 29-шы бүкіләлемдік жазғы универсиадада жеңіске жетті. Теріскелік ауыр атлет Тайпейдегі жарыста ел қоржынына екінші алтынды салды. 77 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен Айдар Қазов алғашқы жаттығуда 145 келіні көтеріп, ресейлік Вячеслав Яркинге есе жіберді. Ол 150 килограммдық зілтемірді ырқына көндірген болатын. Дегенмен жұлқа көтеруде солтүстік қазақстандық саңлақ 186 келі салмақты бағындырып, сарығұрлықта той салды. Айдар Қазов қос жаттығудың қорытындысы бойынша 331 келіні көтеріпті.